Айға жетпес уақыттан соң кезекті оқу жылы басталады. Жаңа оқу жылының қандай ерекшеліктері бар? Карантин жағдайында оқушылар қалай білім алады? Бүгін осы және өзге де сұрақтарға өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте облыстық білім басқармасының басшысы Айгүл Мыңбаева жауап берді. Әлемді жаулаған пандемия отандық білім саласына да әсер етпей қоймады. Жаңа оқу жылы басталар уақыт аяған сайын көпшіліктің көкейінде біраз маңызды сұрақтың туындағаны рас. Ең бастысы жаңа оқу жылында оқушылар қалай және қайда білім алады? Өткен жылдың соңғы 90-дағыдай қашықтан үйде ме, әлде карантин талаптарын сақтай отырып мектепте ме? Жаңа оқу жылы әдеттегідей 1-42 күні басталады. Мектептердегі оқыту форматын анықтау, оқушылар мен педагогтардың компьютерлермен қамтамасыз ету бағытындағы шаралар күні бүгінгі басты назарда болып отыр. Алдын ала жасақталған талдауларға аудандық және қалалық білім бөлімдерінің білім беру ұйымдарының мәліметтеріне сәйкес және эпидемиологиялық жағдай тұрақты Шалғай ауылдық елді мекендерінің мектептерінде балаларды штаттық режимде оқыту, ал қала мен және оқушы контингенті көп ауылдық мектептерде қашықтан оқыту форматы қарастырылуда. Қашықтан оқитын мектептердегі бастауыш сыныптардың оқушыларының ата-анасының өтініші бойынша тиісті мүмкіндіктерге қарай отырып, қатаң санитарлық шараларды сақтаумен кезекші сыныптардың жұмыс істеуіне мүмкіндік беріледі. Жаңа оқу жылында облыстағы 380 мектепте 100 мыңнан астам оқушы білім алмақ. Соның ішінде 160 мектепте сабақ қашықтан оқу арқылы ұйымдастырылмақ. Осы қашықтан оқитын мектептерде бастауыш сыныптардың 17 мыңнан астам оқушысы ата-аналарының өтініші негізінде кезекші сыныптарда оқитын болады. Балалар тек бір кабинетте оқиды, үзілістер әртүрлі уақытта болады. Кіреберісте дене қызуын өлшеуді ұйымдастырылатын боламыз. Ауаны тазалау, бөлмені ылғалды тазалау режимдері күшейтіледі. Сол себептен бір мұғалім бір сынып қағидасы бойынша сабақтар ұйымдастырылу қарастырылып отыр. Кезекші сыныптарда офлайн және онлайн форматта өтетін пәндер тізімі білім және ғылым министрлігімен келісіліп анықталатын болады. Кей пәндерді мектепте, кей пәндерді онлайн оқытылады қарастырылды. Басқарма басшысы қазіргі таңда мектептерде интернет жылдамдығын жақсарту жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтып өтті. Жергілікті бюджеттен үнемделген қаражат есебінен 1454 компьютерлік құрылғы сатып алынған болса, жуырда олардың қатары тағы 1922 компьютерлік құрылғымен толықпақ. Республикалық бюджет есебінен 15 мыңға жуық компьютерлік құрылғы сатып алынбақ. Компьютерлермен қамтамасыз ету мәселесінде бірінші басымдылық әлеуметтік жағынан қорғалмаған отбасы оқушыларына қайтарымды негізде мектеп компьютерден қамтамасыз ету мәселелері бағытындағы шаралар қолға алынды. Қазіргі кезде мектептегі компьютерлер бар компьютерлер саны тізімі анықталып, инвентарлық нөмірмен мектеп оқушыларына бөлу жұмыстары басталды. Айгүл Мыңбаеваның айтуынша, облыста әр оқушының компьютермен және интернетпен қамтылған туралы арнайы карта жасақталған. Компьютерге мұқтаж отбасылардың тізімі де дайын. Интернет байланысы нашар немесе интернеті мүлдем жоқ елді мекендерде цифрландыру басқармасымен бірлескен жұмыстар атқарылуда. Ал күнделікті сабақтар онлайн платформаларда сақталып тұрады және ұстаздармен онлайн байланыс орнату мүмкіндігі ұсынылмақ. Жаңа оқу жылы қарсаңында қашықтан оқытуға ұстаздар қаншалықты дайын деген сұрақтың туындауы да заңды. Облыста 12 мыңнан астам педагог қашықтан оқыту курстарымен қамтылған. Бұл енді қашықтан оқытуда негізгі басты рөл, негізгі салмақ мұғалімдерге артылатын болады. Олардың жұмыс барысында, денсаулығында басты назарда болатын болады. Қазіргі кезде Білім және ғылым министрлігімен қашықтан оқы курстары басталды. Өткен аптада бір апта бойына оқыту курстары жүргізілді. Оған курсқа 12600-ден астам ұстаз қатысып, өздерінің білімдерін арттырып, сертификаттар алған болатын. Ол курс 5 модульден тұрғызылды, яғни әр этап бойынша мұғалімдер өздерінің оқи отырып, білімдерін шыңдап, нәтижесінде сертификаттарын иеленді. Енді облыс педагогтарына біздің облыстың да мұғалімдердің біліктілігін арттыру өрлеу орталығы бар және біздің әдістемелік кабинеттің көмегімен облыстар педагогтарының IT құзыреттілігін арттыру бойынша түрлі интернет платформаларды пайдалану, білім алушылармен кері байланысты тиімді ұйымдастыру мақсатында оқыту семинарлары жоспарланып жатыр. Мектептерді оқулықтармен және оқу әдістемелік кешендермен қамтамасыз ету үшін жергілікті бюджеттен 2 миллиард 839 миллион теңге қаржы бөлінген. Айгүл Мыңбаева жаңа оқу жылында қашықтан оқуды ұйымдастыру үшін ұстаз бен оқушының бірлесе жұмыстануы ғана емес, ата-аналардың қолдауы да аса маңызды екенін атап өтті. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.